Бұл Айман. Ол дәрігермен кеңеспестен чаттарда талқыланатын барлық дәрілік препаратты сатып алады. Айманда жағымсыз реакция жағдайы болса, немесе дәрінің өзіне көмектеспегенін сезінсе, ол әлеуметтік желілердің бәрінде шағым жазады. Ал бұл Шолпан. Ол дәрі-дәрмекті көршілерінің, достарының кеңестері және әртүрлі форумдарда берілген нұсқаулар бойынша таңдайды. Ол желілерде пікірлер қалдырып, препараттардың өзіне көмектескенін немесе көмектеспегенін әңгімелейді. Бұл Күлпан. Ол дәріханада фармацевт болып жұмыс істейді және күн сайын дәрілердің жағымсыз реакцияларымен бетпе-бет кездеседі. Өйткені сатып алушылар кейбір препараттарды қабылдаудан кейін болатын жағымсыз реакцияларға шағымданады. Әдетте Күлпан сатып алушыларды дәрілердің жағымсыз әсері болуы мүмкін екенін және ол жөнінде өз емдеуші дәрігеріне мәлімдеу және ақпаратты дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды сараптау ұлттық орталығының фармакологиялық қадағалау департаментіне шұғыл жеткізу керегін айтып сақтандырады. Туындаған мәселенің жедел шешімін табу үшін дәріні қолдану кезіндегі жағымсыз реакциялар немесе тиімділігі болмаған жағдайлар жөніндегі деректердің маңызы зор. Осындай деректерді жинауға дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды сараптау ұлттық орталығы Дәрі.кз мобильді қосымшасымен қоса әртүрлі байланыс арналарын пайдаланады. Дәрі.кз мобильді қосымшасы ұлттық орталықтың фармакологиялық қадағалау департаментіне дәрілерді қабылдау кезіндегі жағымсыз реакциялар жөніндегі ақпаратты ыңғайлы үлгіде жолдауға мүмкіндік береді. Фармакологиялық қадағалау департаменті өз кезегінде қазақстандықтардан ақпарат қабылдай отырып, оны жағымсыз реакция мен дәрілік препаратты қолдану арасындағы байланысты анықтау мақсатында талдау жасалғанда есепке алады. Бұл қалай жұмыс істейді? Дәрі.кз мобильді қосымшасын жүктеп алу, қосымшадағы керекті бөлімді таңдау және ұсынылған нысанның барлық жолағын толтыру, сондай-ақ жіберу тетігін басу жеткілікті. Сіздің ақпаратыңыз дәрілік заттарды қауіпсіз етуге көмектеседі.